Еліміздегі ауа райының қолайсыздығынан теміржол бағыттары жаппай кешігіп жатыр. Халық барар жеріне жету үшін вокзалдың күту залында сағаттап отыруға мәжбүр. Өйткені жол жүру кестесі жиі өзгеруде. Мұндай жағдайда не істеу керек? Жолаушылар өз құқығын біле ме? Толығырақ әріптесім Жадыра Омаржан айтады. Елімізде саршынақ аяз әлі де сақталады. Синоптиктердің ауа райына қатысты алдағы 3 күнге жасаған болжамы осындай. Ауа райының қолайсыздығынан соңғы уақытта темір жол бағыттары жаппай кешігіп жатыр. Сондықтан жолаушылар діттеген жерлеріне уақытында жете алмай әлек. Әсіресе Алматы Астана, Алматы Петропавл бағытындағы поездарда кешігу байқалады. Ал халық бұл жағдайға түсіністікпен қарайтындарын айтады. Алматы Петропавл поезды 4 сағатқа кешігіп отыр. Бұның бәрі енді ауа райының қолайсыздығына байланысты. Әрине, оның бәрін түсінеміз. Ондай жағдайды күтеміз. Мы спокойно подождем. Ақыл тоқтатқан адамдармыз, барлығын түсінеміз. Сондықтан сабырмен күтуге дайынбыз. Тек бір әттеген айы біз Петропавл қаласынан Омскке жол жүруіміз керек. Соған кешігіп қалмасақ екен деген қорқынышымыз ғана бар. Мен негізінде 3:45-те отыруым керек. Қазір ол жаңа бізге айтты, бебетті 4:30-да. Теміржол вокзалында жолаушыларға пойыз кешіккен жағдайда күту үшін бар жағдай жасалған. Мұнда орындар жеткілікті, ал асхана түнгі уақытқа дейін жұмыс істейді. Шағын сауда нүктелерінде сусын және де басқа да жеңіл-желпі ас түрлерін сатып алуға болады. Өз кезегінде тасымалдаушы компания белгіленген қозғалыс кестесін қалпына келтіру үшін қолдан келгенді жасап жатыр. Олар кешігуге ауа райының күрт суып, қалыңғар мен желдің күшеюі себеп дейді. Өйткені мұндай жағдайда пойыз жылдамдығын азайтады. Яғни бұл халықтың қауіпсіздігі үшін жасалған шара. Пойыз 1 сағаттан астам уақытта кешіккен жағдайда әр кешіккен сағат үшін жол жүру құжатының құнының 3% мөлшерінде айыппұл төленеді. Пойыз 6 сағаттан артық уақытта кешіктірілсе, мейрамхана вагондарында тегін тамақ беріледі. Сондай-ақ вокзалдарда тамақтану пункттерінің, сауда нүктелерінің, санитарлық аймақтардың үздіксіз жұмысын бақылау жұмыстары қамтамасыз етілуде. Тасымалдаушы компания жолаушыларға пойыздардың кешігу туралы ақпарат уақытылы жіберіліп жатқанын айтады. Сондай-ақ қосымша мәліметтерді 1433 нөмірі арқылы алуға болады. Оған қоса жол жүруден бас тартсаңыз, билеттің құнын толық қайтаруға да мүмкіндік бар. Жадыра Омаржан, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.